мусын атындағы жоғары қазақ педагогикалық колледжінің педагогика пәнінің оқытушысымын. Қазір біз педагогика пәні бастауыш білім беру мамандығының 3-ші курс студенттеріне арналған дидактиканың негізгі тұжырымдары атты тақырып. Бүгінгі сабағымыздың смарт мақсаты студент ізденушілерге дидактиканың негізгі тұжырымдамаларының ерекшеліктерін түсіндіру. Бүгінгі біздің сабағымыз төмендегідей жоспардағы сұрақтар бойынша жүргізіледі. Бірінші, негізгі дидактикалық тұжырымдама, екінші, дәстүрлі дидактикалық жүйе, үшіншісі, педоцентристік дидактика, және төртіншісі, қазіргі дидактикалық жүйе. Жалпы, сабағымыздың кіріспе ақпараты, оқыту процесі психология-педагогикалық тұжырымдамаларға сүйенеді. Оларды дидактикалық жүйе немесе оқыту моделі деп атайды. Педагогика тарихындағы жүйелерді жинақтай келе, негізгі үш түрі анықталып отыр. Олар дәстүрлі дидактика, педоцентристік дидактика және қазіргі дидактикалық жүйе. Бүгінгі сабағымыздың негізгі ақпараты, дәстүрлі дидактика жүйесінде негізгі іс-әрекетті мұғалім атқарады. Дәстүрлі дидактикалық жүйені ғылыми негіздеген Яна Москаменский, Йоган Генрих Пестолоций және Гербард. Осы аталған жүйедегі негізгі оқыту мақсаты – баяндау, түсіну, жинақтау және қолдану. Аталған жүйені біз бүгінгі өткізіліп жатқан, жалпы білім беру жүйесінде жүргізіліп жатқан барлық сабақтардың логикасын осы дәстүрлі жүйе арқылы көре аламыз. Келесі ақпарат – дидактика негізгі тұжырымдамаларының бірі – педоцентристік дидактика. Бұл жүйеде негізгі әрекетті білім алушы басымдығы алады негізгі рөлді. Осы жүйенің педоцентристік жүйенің негізін қалағандар Дьюи, Киршенштейнер. Аталған жүйенің негізгі мақсаты білім алушының жасын, жеке ерекшеліктерін ескере отырып білім беру. Бүгінгі таңда аталған жүйе, яғни педоцентристік дидактика оқушыны өздігінен білім алуға негіз болады. Дегенмен, аталған жүйенің артықшылықтары және айтылатын ұсыныстар да бар. Негізгі артықшылық жалпы педоцентристік жүйеде оқушылардың барлығы өздігінен ізденуіне мұғалім мүмкіндік жасауға тырысады. Ал ұсыныс айтатын болсақ, педоцентристік жүйеде уақыт өте көп кетеді, және де процеске қатысатын оқушылардың деңгейі, қабілеті бірдей бола бермейді. Келесі. Дидактиканың тұжырымдаманың үшінші түрі ол қазіргі дидактикалық жүйе. Бұл екі жақты процесс арқылы жүзеге асырылады – оқыту және оқу. Процеске мұғалім және білім алушы бірлесіп қатысып отырады. Аталған жүйені ғылыми негіздеген Давыдов, Гальперин, Занков. Қазіргі дидактикалық жүйені студенттер негізінен біз педагогикалық технологиялар арқылы және ынтымақтастық педагогикасы арқылы көре аламыз. Енді аталған жүйе бойынша біз бірлесіп жаңағы осындай іс-әрекет жасап көрейік. Яғни үш жүйені салыстырмалы түрде анализ жасаймыз, содан кейін кері байланыс беріп мынадай ортақ тұжырымға келеміз. Яғни аталған дидактиканың үш тұжырымдамасының да негізгі ортақ ойы, негізгі ортақ миссиясы оқушыға қолайлы оқу ортасын құру және білім алушының тұлғалық өсу динамикасын арттыру. Аталған тақырыпты әр қарай түсіну үшін, зерделеу үшін, тәжірибеде қолдану үшін осындай ресурстарды ұсынамын. Бірінші, студентке арналған нұсқаулық. Екінші, педагогика пәнін оқытуды ұйымдастырудың жолдары көмекші құралы, және де педагогикалық басылымдар. Рахмет, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін!